Қазіргі заманғы ғылымның жетістіктеріне қарамастан, адамдардың көбісі туберкулезбен науқастанады. Туберкулезді ерте анықтау жемісті еммен сауығудың кепілі. Туберкулез белгілеріне жататындар, екі аптадан астам өтіл, кеуде қуысының ауруы, түнгі тершеңдік, дене қызуының көтерілуі, арықтау. Егер сізде екі аптадан көп уақытта жөтел болса, жақын арадағы емдеу мекемесіне қаралыңыз. Туберкулезге тексерілу мен емделу тегін. 24-ші наурыз бүкіл әлемдік туберкулезге қарсы күрес күні. Ал біздің қаланың дәрігерлері тек бұл күні ғана емес, ауру түрімен күресуді ұлғайту үшін айлық жариялап отыр. Биыл ғана жаңа ғимаратқа көшкен дәрігерлеріміз туберкулезбен күресу үшін бізде бар жағдай жасалған дейді. Тек науқас алғашқы сатыдан өткізіп алмай, дер кезінде мамандарға қаралса болғаны. Биылғы жылғы статистикаға сүйенер болсақ, жыл басынан бері қарай анықталғаны 35 науқас болса, ал қала бойынша белсенді аурулар саны 185-ті құрайды екен. Қазір таңда осы жылдың басынан 35 науқас есепке алынған. Өткен жылға қарағанда өткен жылы 36 болған науқас, биыл 35. Ол төмендеуге келе жатыр. Есепте тұратын науқастар 185. Өткен жыл 266 науқас болған. Қазір талда үкімет жағынан науқастарға тегін проезд жүріп жатыр. Тегін неме 40 адамға неқан. Содан кейін НЦПТ институт тарапынан Глобальный фондтан продукты беріп жатыр науқастарға. Квартал сайын беріп жатыр. Қазір бізде мына жаңа больница ашылғаннан бері тұрақты түрмен ауырған науқастар жатады. Мына полимоноустойчивый формамен ауырған науқастар жатады. Кейін мына сайрамнан келген науқастар жатады. Жалғастыру фазасын осы жерде алады. Бізде больница 60 койкаға ашылған төсек орын бар. Бізде туберкулез емделу тегін. 4 мезгіл тамағы бар. Қазір мұны жаңа больницасының бәрі жағдай бар. Жылы су, ыстық су, жаңа дәреттер ішінде, әр палатында су бар, ваннасы бар, душы бар. Әр палатта жағдай насал, больница жылы. Бұл науқастың алдын алу мақсатында туберкулезге қарсы диспансер дәрігерлері тарапынан жылжымалы флюра көлігі жыл бойына мекемелер, оқу орындары, мектептерді аралап рентгенге түсіреді. Ал өкпесінде қандай да бір ауруға күмән тудырарлық жай тіркелсе, тіркелуші диспансердің өзіне жолдама алып толыққанды тексерістен өтеді. Италияда шығарылған мына бір опера деп аталатын аппарат өзінің екі түрлі қызмет арқылы, яғни бір жағынан рентгенге түсірсе, екінші жағынан өкпенің томографиясында алып нақты диагноз қоюға көмектеседі. Ал дәрігер-фтизиатрлар туберкулез жағдайында өз бетімен емделетін ауру емес, сондықтан міндетті түрде маман қарауынан өтуі тиіс дейді. Жұқпалы ауру болғаннан кейін біз енді жаңағы үйіндегі адамдарды әлбетте жаңағы айтқанымдай әкеліп осы жерге тексереміз. Тексеру нәтижесінде егер де ауру шығып қалатын болса, отбасынан әйтпесе айналасындағы адамдардан туберкулез ауру шығып қалатын болса, оларды да ертерек анықтап, ертерек жатқызып, ертерек емдейміз. Енді туберкулез ауруы ауырған адам жөтелгенде, түшкіргенде, сөйлегенде өзінен көптеп микробтар шығарады. Миллион микроб шығады. Жаңағы түкірікпен бірге, қағырықпен бірге сол микробтар түскен жерінде мысалы түкіретін болса, түскен жерінде жаңағы кебетті микробтар содан кейін шаң тозаңмен бірге ауаға көтеріледі. Ауаға көтеріліп, жаңағы киімдерге туберкулез жаңағы жұқпалы деп жатырмыз. Сол жұқпалы жұғуының алдын алу керек та. Жаңағы отбасында егер де ауру болатын болса, семьясында ауру болатын болса, оның айналасындағы адамдардың барлығы өзін өзі сақтап жүру керек. Ауруға отдельный комната бөлме болу керек, аурудың бөлмесі де. Одан кейін жаңағы аурудың қолданатын нәрселері, өзінің жеке нәрселері, бұлардың барлығы өзінікі болу керек, басқа адамдарға қосылмау керек. Одан кейін жататын орны, төсектері, киімдері, ыдыс аяқтары барлығы бөлек болу керек. Егер де жаңағы ыдыс аяқтары бірге болатын болса, ол басқа адамдарға шығу қаупі өте күшті болады.
Дәрігерлердің айтуынша, қиындық тудыратын жайттардың бірі емнің ұзақ жүргізілетінде. Ауруханадан емдік шараларды алып болған соң науқас үйіне шығады да, уақытылы дәрі қабылдамай туберкулездің қайталау формасымен қайтадан ауруға шалдығып жатады. Мұндай жайлардың алдын алу үшін диспансерде ауруларға психологиялық тұрғыда көмек беретін науқас мектебі де ұйымдастырылған. Сондай-ақ осы туберкулезге қарсы жарияланған айлықта диспансер мамандары бұқаралық ақпарат құралдары арқылы түрлі мақалалар жарыққа шығарып, оқу орны, мектептер мен мекемелерді аралап, аурудың алдын алу және одан қорғану жайында лекциялар оқытуда қолға алып отыр. Жәудір Жұмабай, Азамат Өлікбеков, Тұран, Түркістан. Туберкулездің негізгі белгілері: жөтел, 2 аптадан артық созылуы, дене қызу, кеуде тұсы ауруы, түнгі тершендік, әлсіздік, тәбетін жоғалу және арықтау. Туберкулезді емдеуге болады. Ең маңыздысы дер кезінде ем бастау. Егер жөтел 2 аптадан артық созылса, міндетті түрде дәрігерге қаралып тексерілу керек. Туберкулездің емі тегін. Күтпеңіз, емдеуді дер кезінде бастаңыз. Өзіңізге күш-қуат пен өмір сүруге мүмкіндік беріңіз. Есте сақтаңыз, туберкулезді емдеуге болады.